Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, назарларыңызға 10-ші дәріс қозғалыстың алғашқы интегралдары. Қарастырылатын сұрақтар: қозғалыстың дифференциалдық теңдеуінің бірінші интегралы туралы түсінік, қозғалыстың дифференциалдық теңдеуінің екінші интегралы, күш жұмысы, күш өрісінің потенциалдылығы және потенциалдық энергия. Массалары M1, N материалдық нүктелерден тұратын механикалық жүйе қозғалысының дифференциалдық теңдеуін Ньютонның екінші заңына сәйкес мына түрде жазамыз. Яғни алдыңғы дәрістерде де бұл формада жазылып жүр. Ньютонның екінші заңы, мындағы F-I векторы жүйеге әсер ететін сыртқы және ішкі күштердің геометриялық қосындысын береді. Яғни ол екінші өрнек арқылы берілген, яғни екінші өрнектің оң жағындағы бірінші мүше ішкі күштерді, сыртқы күштерді, яғни екінші мүшесі ішкі күштердің қосындысынан тұрады. Осындай жүйенің қозғалысын анықтау үшін осы жүйені құрайтын нүктелердің 3n координаталарын және 3n жылдамдық векторының проекцияларын білуіміз керек. Яғни төмендегі өрнекпен берілген. Немесе векторлық формада R1, R2, R нүкте, яғни бұл жылдамдық векторын береді. Механикалық жүйенің қозғалысы кезінде осы үшінші өрнекпен анықталатын параметрлердің әрқайсысы уақыт бойынша өзгереді. Бірақ та осы параметрлерден тәуелді болатын кейбір функция жүйе қозғалысы кезінде өзгермей тұрақты болып қалады. Осындай функцияны қозғалыстың дифференциалдық теңдеуінің бірінші интегралы деп атайды. Мұны 4-ші өрнек түрінде жазамыз. Яғни F альфа нормында тұрақты шама алған алғышарттар бойынша анықталады. Яғни F альфа функциясы ол R векторынан, V векторынан және уақыттан тәуелді функция болып тұр. Ол тұрақты шамаға тең F альфа нормында. Сонымен жүйе нүктелерінің координаталарына, жылдамдығына және уақытқа тәуелді болатын F альфа функция жүйенің қозғалысы кезінде өзгермейтін болса, ондай функцияны қозғалыстың дифференциалдық теңдеуінің бірінші интегралы деп атайды. Жалпы алғанда қозғалыстың бірінші интегралының саны 6n-нан кіші немесе тең болады. Егер жүйенің қозғалысын анықтайтын дифференциалдық теңдеуді айнымалыларға толық айыруға болатын болса, онда S 6n-ға тең болады. Шынында да егер бірінші теңдеудің айнымалыларын айыруға болатын болса, онда бұл теңдеулер жүйесін шешуге болады. Және оның шешімін мына түрде жазуға болады. Яғни 5-ші өрнек түрінде мұндағы C1, C2, тағы сол сияқты C6n деп отырамыз, тұрақты сандар. Осы 5-ші өрнектен уақыт бойынша туындалып жылдамдық векторын табамыз. Бұнда да дәл сол сияқты. Осы 5-6 өрнектерді біріктіріп шешіп, ондағы C альфа тұрақты шамаларды анықтауға болатын өрнекті былай табуға болады. Яғни C альфа 0 дейміз, мұндағы C альфа 0 деп отырғанымыз. T0, R1-0 және сол сияқты RN0 және V1-0 және VN0 векторларынан тәуелді функция. Механикалық жүйе қозғалысының дифференциалдық теңдеуінің бірінші интегралының болса, оның екінші интегралы да болады. Жүйе қозғалысының дифференциалдық теңдеуінің екінші интегралы деп, жүйені құрайтын нүктелердің координаталарына 3n тұрақты шамаға және уақытқа тәуелді функцияны айтады. Егер бұл функция қозғалыс кезінде тұрақты мәнін сақтайтын болса, яғни f бета деп белгілейді екінші интегралын, бұл да тұрақты шама. Бұл r радиус векторынан және c1, c3n тұрақты шамалардан және уақыттан тәуелді функция болып тұр. Шынын айтқанда, механикалық жүйе қозғалысының бірінші және екінші интегралдарының барлығы бірдей, механикада маңызды рөл атқарады деп айтуға болмайды.
олардың ішінде кейбіреулер кеңістік пен уақыттың симметриялық қасиетіне байланысты, басқаша айтқанда олардың бір типтілік изотроптық қасиеттеріне байланысты тұрақты болып қалатын қозғалыстың осындай бірінші интегралдарын жеке топқа бөліп алады да оларды сақталу заңдары деп атайды. Яғни 8-ші өрнек арқылы. Мұндай сақталу заңдарына энергияның қозғалыс мөлшерінің және қозғалыс мөлшері моментінің сақталу заңдарын жатқызуға болады. Күш жұмысы деп денеге түсірілген күш әсер ететін күштің әсерін сипаттайтын скалярлық шаманы атайды. Ол осы дененің кинетикалық энергиясының өсімшесіне тең. Кеңістіктің бір О нүктесіне де күш центрі орналасқан деп есептейік. Сонда осы центрдің айналасында күш өрісі пайда болады. Осы өрісте тұрған кез келген материалдық нүктеге белгілі бір күш әсер етеді. Осы күштің әсерінен материалдық нүкте қозғалысқа келеді. Яғни қарастырып отырған нүкте өрістің бір нүктесінен екінші нүктесіне орын ауыстырады. Сонымен массасы М нүктені өрістің бір А нүктесінен Б нүктесіне орын ауыстырған кездегі күштің жасайтын жұмысын талайық, қарастырайық. Ол үшін АВ жолды ұсақ ДЛ бөліктерге бөлейік те, осы бөліктегі элементар жұмысты табайық. Яғни ол дельта альфа деп отырғанымыз элементар жұмыс күшпен дельта R радиус векторының дифференциалының скалярлық көбейтіндісіне тең, екі вектордың көбейтіндісіне тең болып тұр. F және R векторларының, DR векторларының. Мұндағы DR қарастырылып отырған нүктенің радиус векторының өсімшесі. Кеңістіктің А және В нүктесіне дейін орын ауыстырған кездегі күш өрісін жасайтын толық жұмысы, яғни осы бөліктердегі элементар жұмысының қосындыларына тең, немесе интеграл түрінде жазамыз, яғни үздіксіз өзгеретін шама ретінде сол кезде, яғни интегралымыз біздің мына формадан 10-ші теңдеу түрінде жазуға болады. Осы 10-ші өрнекпен анықталатын қисық-сызықты интегралдың мәні қарастырып отырған нүктенің өрістің А нүктесінен Б нүктесіне дейінгі орын ауыстыру жолының түріне байланысты болуы да немесе байланысты болмауы да мүмкін. Егер жоғарыдағы қисық-сызықты интегралдың мәні орын ауыстыру жолына байланысты болмаса, онда 9-ші өрнекпен анықталатын элементар жұмысты нүктенің координатына ғана тәуелді болатын У скаляр функцияның толық дифференциалына тең деп алуға болады. Яғни 11-ші теңдеу түрінде жазуымызға болады. Сонда FDR-іміз минус DU. Яғни X, Y, Z координаттарынан тәуелді скаляр функция. Сонда толық жұмыс, яғни 10-ші өрнек бойынша орнына қоятын болсақ, бізде UA минус UV. Яғни бұдан біз толық жұмыстың нүктенің координатысына тәуелді У функциясының бастапқы және соңғы нүктедегі мәндерінің айырмасына тең болатындығын көреміз. Осы 11-12 қатынастарды қанағаттандыратын күш өрісін потенциалдық күш өрісі деп атаймыз да, мұндағы У функциясын осы күш өрісінде тұрған материалдық нүктенің потенциалдық энергиясы деп атаймыз. Егер нүктені қозғалысқа келтіретін күш белгілі болса, онда осы нүктенің потенциалдық энергиясын 12-ші өрнекке сәйкес мынадай түрде анықтауға болады. Яғни минус интеграл FRDF плюс C. Осыдан потенциалдық энергияның аддитивті шама екендігін көреміз. Басқаша айтсақ, потенциалдық энергияның мәні С тұрақты шамаға байланысты. Бұл шаманы анықтау үшін нүктенің алғашқы кездегі тұрған орнын білу керек. Сонымен кез келген материалдық нүктенің потенциалдық энергиясының болуы сол нүкте тұрған күш өрісінің потенциалды болуымен байланысты. Потенциалдық күш өрістері олардың физикалық мағынасына қарай әртүрлі болады.
Яғни қарастырайық осы потенциалдық күш өрістерінің түрлерін. Бір типті өріс бірінші. Бір типті өріс деп F тұрақты болатын өрісті айтамыз. Яғни F векторы, күш векторы бұл яғни өрісте 13-ші өрнекке сәйкес нүктенің потенциалдық энергиясы мына формада жазылады. Төмендегі формада. Егер нүктеге әсер ететін күштің бағыты декарттық координаты жүйесіндегі OZ өзімен бағытталған болса, онда біз потенциалдық өрісті мына формада жазаламыз минус FZ плюс C, яғни Z тұрақты жазықтығына параллель OX, Y беті экипотенциал бетті береді. Бір текті өріске жазық конденсатордың астарларының арасындағы электр өрісі және жердің тартылу күші өрісін жатқызуға болады. Келесі аксиалды симметриалды өріс. Аксиалды симметриалды өріс деп F, яғни радиус векторын тәуелді F векторы F ро, E ро векторына тең күш өрісін айтады. Мұндағы ро деп отырғанымыз қарастырылып отырған нүктенің симметрия өрісі деп аталатын декарттық координаттар жүйесіндегі OZ өсінен ара қашықтығы. Аксиалды симметриялық өрістің мысалы ретінде бойымен тоғыз жүріп тұрған шексіз ұзын өткізгіштің тудыратын электр өрісін атауға болады. Бұл өрісте 13-ші өрнекке сәйкес потенциалдық энергияның мәні төмендегідей формада жазуымызға болады. Яғни бұдан экипотенциалдық беттің тұрақты болатын коаксиалды цилиндр екендігін байқауға болады. Келесі өрістің түрі орталық симметриялық өріс. Яғни орталық симметриялық өріс деп F векторы FR көбейтілген ER векторы нәтиже күш өрісін айтады. Орталық симметриялық өрісті тудыратын күштерге нүктелік зарядтың электростатикалық күші, денелердің гравитациялық тартылыс күші және серпімділік күші жатады. Осы өрістегі потенциалдық энергия төмендегі формада жазылады. Осыдан экипотенциал беттеп радиусы R тұрақты болатын сфералық бетті айтуға болады. Осы айтылғандарды қарастыра отырып, мұндағы F және U функцияларының уақытқа тікелей байланысты емес екендігін көреміз. Мұндай күш өрісін стационарлық күш өрісі деп атайды. Ал уақытқа байланысты болса, ондай күш өрісін стационарлық емес күш өрісі деп атайды.